Canva редакторы бұл сіздің барлық шығармашылық идеяларыңызды жүзеге асыратын платформа. Canva ұсынған мүмкіндіктерді қарастырайық осы видеода. Ол үшін дайын презентацияны пайдаланамыз. Біріншіден, мәтінмен қандай жұмыс істеуге болатынын қарастырайық. Жоғары жақтағы мәзірде менюда біз шрифттің атын көреміз. Оны оң жақтағы шығатын тақтадан өзгертуге болады. Мысалы, бәрін өзгертуге бассақ, және де шрифттің өлшемін өзгертеміз мына жерден. Плюс немесе мына тіктөртбұрышты кішірейтіп, үлкейтіп, мәтіннің түсін өзгертсек болады. Ол үшін мына батырманы басамыз, мәтін түсі деген оң жақтағы шыққан тақтадан бір түсті таңдаймыз. Мәтіннің стилін көшірсек болады. Ол үшін мәтін басып, стилін көшіреміз. Енді келесі беттегі мәтінді тура осындағы өзгертеміз. Сол жақта берілік тақтада элементтер, мәтін, жүктеулер, немесе сурет салу, жобалар, қолданбалар, батырмаларын көре аламыз. Элементтер батырмасын бассақ, онда біз графика, фотосуреттер, бейне, пішіндер, аудио көре аламыз. Мысалы, мына суреттің орнына фотосурет таңдайық элементтерден. Бір басқаннан кейін бірден жаңа фотосурет слайдқа қосылады. Енді осы фотосуретпен не істеуге болады? Мысалы, фотосуретті басамыз және өзгертуді таңдаймыз жоғарғы мәзірден. Фонды кетіргіш бар. Фонды өшірсеңіз болады. Немесе сиқырлы өшіргіш, мына жерде оны таңдасақ, сізге өзіңізге керек емес элементті мына жерден өшіріп тастауға болады. Мына фотосуреттің жан-жағына рамка қойсақ болады. Қалың ғып немесе жіңішке ғып. Және осы рамканы, мысалы, бұрыштарын дөңгелектеуге болады. Фотосуретке анимация қоссаңыз болады. Анимацияны бүкіл бетке де қосуға болады. Ол үшін төмен жақтағы опциялардың біреуін таңдаймыз. Егер сіз өз суретіңізді пайдаланамын десеңіз, онда мына жүктеп салғандардың арасынан табамыз керекті суретті, мысалы, мына суретті. Элементтерге бассақ, біз мына жерге мысалы бейне қоса аламыз. Мына мұғалім тақырыбына қандай бейне қосуға болады? Бірінші бейнені алайық. Мына элементтердің батырмасының ішінде сіздер диаграммалар таба аласыз, стикер, жақтаулар. Әр элемент қабат ретінде орналасады. Мысалы, мына элементті қостық, бірақ та бұны біз артқа жылжытуымыз керек. Ол үшін позиция таңдаймыз жоғарғы мәзірден және ретке келтіру, бұны артқа жылжытамыз. Немесе қабаттар батырмасында екеуінің орнын өзгертеміз. Жобаңызға динамика қосу үшін элементтерге анимация қосуға болады. Немесе анимациялық элементтерді таңдасаңыз болады. Анимациялық деп жазсақ, онда мынандай элементтер шығады. Элементтердің орнын слайдта өзгерту үшін оларды топтастыруға болады. Ол үшін элементтерді басамыз. Топтастыратын, мысалы, мына үшеуін топтастыру опциясы шығады жоғары жақта. Осы опцияны, топтастыру опцияны бассақ, элементтерді бірге жылжытуға болады слайдта. Және элементтерді құлыптауға болады. Өзгертуден жауып, элементтерді құлыптадық, мынандай белгі шықты. Немесе өзгерту керек болса, онда құлыпны ашамыз. Элементтерді қалай түзу қоюды қарастырайық. Ол үшін элементтерді таңдаймыз. Және позициядан
элементтерди тууралау, мысалы жоғары опциясын таңдаймыз. Мәтін бөлімінде дайын мәтіндік блоктарды таңдауға болады. Мәтінді басып, мысалы тақырып қосу керек бізге. Осы жерге өзімізге керек мәтінді енгіземіз. Canva редакторы сіздің креативті идеяларыңызды жүзеге асырудың қарапайым әрі тиімді әдісі. Бұл құралды пайдаланып, кез келген күрделі дизайнды оңай және жылдам жасауға болады. Canva-ны күнделікті жұмысыңызда пайдаланып көріңіз және әртүрлі дизайн жобаларын жасаудағы шексіз мүмкіндіктерін ашыңыз. Өз сабақтарыңызды және оқыту процесіне жаңашылдық енгізіңіз.